Хей, бәріне сәлем, сіздермен Ерко. Бүгін біз қазір Майнкрафт ойнайтын боламыз. Және де бұл жақта менің қасымда Назюк. Бас демейтін. Сәлеметсіздер ме, достар? Енді Так. мен видеоны қалай түсіретінін білмеймін. Сол үшін өйстіп амандасамын. Яғни, достар, мынау Назюк деген менің үйіме келіп қоймады ғой. Так, Енді мамам жұмысқа кетсе, сондай. так, достар, мына жақта, короче, мына жақта қағаздар жазылып тұр. Так, click this to generate generate another island дейді. Ол не деген сөз? Мен ойымша, мынау ойын басталып кететін сияқты. Я, басталды уже. Достар. Так, так, достар, кеттік. Сундукты қарашы. Иә, сундукты қазір қараймын. Мына бірінші ағашты жинап алайын. Маған ағаш деген жаман қажет. Так, Достар, енді бұл ойында ағаш жинау қажет. Сол үшін Еркелан ағаш жинап отыр, үй жасау үшін. Достар, Қазір біз алмаз теруге кетеміз. Опа, таяқ, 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 таяқ. Қайдағы, достар, мына жақта алмаз, алмаз деген енді келесі бөлімде іздейтін шығармыз алмаздарды. Бұл скальды блокта енді алмаздар тегін беріле береді, бірақтан табу деген кішкене қиынырақ болады. Сол үшін мен, достар, не істеймін? Келесі бөлімде іздейтін боламын. Или келесі бөлімде үй соғатын боламын. Так, мына жақта мынандайларды алып алайық. Так, бізге бесконечный источник жасауға да болады. Достар, енді мына ағашта бұтағын неге сындырды екенін білмеймін. Ол үшін Ту, мына жақтан ағаш та түспейді ғой. Шыным келеді осыған. Мына жақтан ағаш қашан түссе, түсінбедім соны. Мына бесконечный су жасау алайық қазір. Бізге қажет болып қалар. Мынаны екеуін қоямыз да, былай сындырамыз. И болды, все. Мына жақта біздің бесконечный источник тұрмыз. Әне, анау бір шахта бар екен. Так, анау жақта қазір. Достар, мен бір алмазды көріп тұрмын, шынымды айтатын болсам. Так. Так, бізге қай... Так, достар, бізде айтпақшыдай, біз енді мына жақта қазір, мына жақта жерімізді үлкейтіп алайық бізге. Қазір жерімізді үлкейтпесек, біздің бір нәрсе болатын түрі бар деп ойлаймын. Мен ойымша. Так, мынаны былай қойып қоямыз. Мына жаққа екі су қойып қоямын ба деп ойланып тұрмын. Так, ағаш Қойып алайық. қой, қойып қой. Так, так, достар, выживаниемізді бастаймыз. Алда кеттік. Так, мынаны бірінші жасап аламыз да. Иә, су қойып қоя бер екеуіне де. Так, енді бізде енді анандай не жасап алуымыз керек? Кирка и және де болды. Мына жақтан ағаш түспегені жаман болды ғой, өйткені менде қазір ағаш бітіп қалатын болса, болды. Все, барлығы бітті деп айтуға да болады. Nasıl болды? Қазір, ой, мынаны қазып қояйын деп қалдым ғой, кішкене болмаса. Маған жерлер қажет. Так, ары қарай. Так. Достар, 11. 11 жетеді деп ойлаймын, менің ойымша. Так, достар, алда қазір мен қазір көреміз, жақын қалдық па? Кішкене жақын, кішкене жақын, кішкене жақын. Жетпей қалды. Екі ағаш жететін, екі не жететін еді. Қазір екі топырақ қалды. Лестница жасап шықса, содан кейін толады. Қайдағы лестница жасаған емес? Шын ба? Так, Достар, мен уже мынандайды тауып алдым. Енді қазір тағы бір топырақ алып алайық, өйткені менде қазір мына жаққа мінетін болсам, қазір құлап кететін түрім бар. Содан кейін мен қайтадан бұл жақта бастайтын түрім бар. Бұл хардкорская, хардкор дегенім. Иә, достар, хардкор жақ. Сол хардкор жақтан мен өтетін боламын мен. Енді мен алдыңғы бөлім, мен осы Майнкрафтта хардты өткенмін, бірақтан ол түк шықпай кетті. Иә, достар. Так, мына жақта железамыз тұр. Алтын железо қажет маған. Опа, достар, мына жақта күшті ғой, Нәзік, күшті емес пе, иә? Иә. Так, енді мына жақтан тастарды жинап алайық. Неге? Неге деген несі? Так, 9, 10. Достар, енді бұл тастардан не Мына жақта не? Мына жақта не жазылып тұр? Баса алмаймыз ғой, иә? Түсіндім. Так, мынаны енді қазір железо қайнатып қойғаннан кейін аламыз, достар. Алда кетті. Так, мен оған шейін мына жаққа кіре тұрайын да, бара тұрайын да. Так, мына жақта мынау выживание, мынау скайблок деген ол тез болып жатыр ғой, чё-то. Достар, мына скайблокта енді мен көп заттармен айналыса алмаймын. Менің мақсатым бұл жақта, бұл выживанияда мен ұтып кетуім керекпін. Я бұл выживанияда мен ешқандай немен, креативпен не істемей жүреміз. Хардкорская. Так, кеттік. Бір. Так, мына жақта, опа, мынаны алып алайық, бізге қажетті осы ғой. Және де мына угольді алып алайықшы, бізге уголь де қажет қалар алдыда. Қазір біз қайнатамыз ғой бұны, ана железоны. Соған қажет қой бұл. Так, железо тұр. Сол железоны аламыз. Так, бізде әзірше екеу ма? Иә, екеу. Әзірше екеу, біреуін тауып алу керек. Алмаз. Иә, достар, алмаз таптық. Мен бағана бері алмаз көріп қойғам. Опа, опа, мына жақта мынау тұр ғой. Йо, достар, мынау күшті ғой, бірақ та қазір мынау жерге түсіп кететін түрі бар. Йо! Назюк, десең де. Так, достар, мына жақта выживание күшті оңайырақ болып жатыр. Так. Ой. Пеш, е, пеш. Қазір печканы мына жаққа мынаны мына жаққа қоямыз да бірден пісіреміз. Так, мынамен пісіргеніміз артық. Так, мынандай мынадан бір нәрсе жасағым келіп отыр. Бесконечный, қандай еді? Бесконечный лава жасайын дегенмін. Мына жақта енді қалай істесем болады деп ойланып тұрмын мен. Так, мына жақта тастармен жауып қояйық. Бізге енді так, мынау өртеніп кетеді ғой қазір. Қазір бұл сундукты қазір мына жаққа қойып қоямыз. Болды, все. Бізде все дайын. Опа, үшеу дайын. И және де болды. Так, кеттік. Дауысы бір түрлі. Так, достар, кеттік. Алмаз алдым. Кәне алмаз қанша көрсет. Көрдіңіздер ғой, достар. Алмаз осындай қанша екен. Так. Ана жақта бір ғана жер қарасайдың. Мына жақта бір блок не істейміз ол жақта? Құлаймыз. Астыңғышы. Бір ол үшін оның астына. Нас вот Так, достар. Саласың. Так, достар, маған біреу келді. Қалай, не істеу керек екен? Ол үшін мынаны, лаваны бір жаққа төге салу керек. Мәсқап! Төге салу керек. И содан кейін бесконечный источникті суын алып аламыз да. Алып аламыз да, қазір мына жаққа құйып жібереміз, білеміз онсыз да. Достар, енді Так, опа, опа, железо тағы. Опа. И және де мына жаққа су құйып жібереміз. Түсін. Қазір пастамен не істеп алайық. Батып бара жатсың. Кәне, жоғарыға көтер. Опа деп кетеміз. И алмаздарды ала берсек болады. Достар, бізде енді мынандай көп. Енді бізге енді не жасау керек екенін білесіздер ме? Қылыш. Қылыш емес. Әрине, бізге портал жасау керек. Так, сен мына жақта тұра берші. Так, так, достар, енді мына жаққа мен қазір видеоны тоқтата тұрайын, мен анандайды жинап алайын. Мен. Достар, уже мен алдым мына жақтан. Қорқып кеттім мен. Мына жақтан құлайын деп қалдым ғой, кішкене болмаса құлайын деп қалдым. Так, достар, енді қайтадан жоғарыға міну керек. И содан кейін бізге не жасау керек екенін білемін. Так, мынаны алып алайық. Не жасау керек? Так, мынандайды алып аламыз. Так, достар, болды. Мына жақтағы заттың барлығын алып қойдым. Так, қарап отқаныңыздай, бір изумруд, 3 алмаз, 5 не бар, қандай еді? 5 анандай Алтын. Алтын, иә, ұмытып қалыппыз ғой. Так, мынау бір железная руда бар, и болды. Маған бір ой келді. Алтын қылыш жасасай, алмаз қылыш жаса. Так, достар, менде уже алмазный кирка бар. Енді біз уже онымен не жасай аламыз? Не? Не, анандай нелерді алып алуға да болады обсидианды. Алып кетті. Так, мына жақтан бір су құйып жіберейік. Так, сындырайық. Не үшін өйтіп жатсың? Болды, все, барлығын жасап шықтым. Енді менде алмазный киркамен біздің мақсатымыз бір нәрсе етуіміз, короче. Достар, енді мен шашып келейін. Так, достар, ух, ой, енді Қарным әзір. ашып кетті, достар. Мен барып келейін. Так, достар, осымен қазір мына жақта видеоны аяқтайтын түрім бар. Өйткені мен қазір мына жақтан қазір бастайтын болсам, не істеп қаламын қазір? Бір нәрсе болып қаламын, короче. Мына жақта қазір видео ұзақ болып кететін болса, ондаша видео шықпай қалатын болады. Осымен видеоны аяқтайын. Сау, саламат болыңыздар. Чики бол, достар.